Біздің дәуір басталғалы 2017 жыл өтсе, осы аралықта бір түсініктің қазығы мықтап қағылды. Әлемді идея билейді деген. Ал игілікті идея ойлы адамнан ғана туады. Елбасының ақыл аламанында алда болайық дегенді әр жолдауында айтуы сондықтан. Дегенмен қолға тигеннің бәрін қотара беруде берекеге бастамасын білген жөн. Сарапшылар ойын ортаға салып сараласақ, бүгінгідей жаһандық бәсекеде жұтылмаудың жолы IT білім мен қаржылық сауаттылықты қалыптастыру және ұлтжандылықты дамыту. Бұл ретте жақсыдан үйрен, жаманнан жирен дейтін тәрбиелі тәмсілге салып сөйлегенде бізге Жапон елі жақсы мысал болады. Олар жалықпай жүріп аз уақытта Азияның ғана емес әлемнің алпауытына айналды. Қазақстанда осы бағытта қарекет қылып, үздік 30 елмен үзеңгілес болмақ ниетте. Мәселен, Экспо 2017 көрме кешенінің орнында көңілге қонымды көбіс жасалып жатыр. Жақын күндерде IT стартаптар технопарк ашылады. Астана халықаралық қаржы орталығы құрылады. Бұлар экономиканы еселеудің ең тиімді тәсілдері. Жалпы экономика атаулыда еншісін көбейтіп келе жатқан салалардың бірі көлік өндірісі. Автомобиль шығарудың жыл сайынғы өсімі қарқынды. Оған мына ғаламдық статистика дәлел. 1997 жылы 54 миллион темір тұлпар жасалса, 2014-те бұл сан 2 есеге шарықтаған. Мұнда негізінен Қытай, Жапония, Европа елдері алда тұр. Бұлармен қатарлас болу біз үшін әлі арман, үлкен арман, бірақ көлік өндірісіне көрік беруде талпыныс жоқ емес, бар. Кеше ғана шетелдің автомобильдерін шертіп мінсек, бүгінде Қостанайда құрастырылатын темір тұлпарларды тізгіндеу мүмкіндігі туды. Тіпті қазір бұл өңірде электромобильдер құрастыру ісі де қолға алынған. Олар экологиялық жағынан да қаржыны үнемдеу тұрғысынан да тиімді. Мәселен, электромобильдің 100 км жолды жүріп өту құны 200-ақ теңге. Қалтаңызды қақпайды. Жалпы өңірдің бұдан да басқа салаларда жаңалығы мен жетістігі жетіп артылады. Барлығы жайлы тілшіміз тізіп берсін. Елбасының Қостанай облысына сапарын Назерке Әбдірахманқызы қорытындылайды. Елбасының Қостанайға бұл сапары әдеттегіден өзгерек. Алдымен жер еміп отырған диқандармен кездесетін Нұрсұлтан Назарбаев бұл жолы бірінші кезекте халықты баспанамен қамту жайын бағамдады. Әуежайдан түскен бойда су жаңа тұрғын үйлердің құрылысымен танысты. Бұл мөлтек ауданда 3 жыл ішінде 1000-ға жуық пәтер пайдалануға берілді. Қазір тағы 12 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Ол Нұрлы жер бағдарламасының жемісі. Я же сказал правительству всем вам постепенно уходить. Это рудимент Советского Союза в очередь. И где ты видел в Германии очередь на Женеву или во Франции? Мы должны создать условия человеку, чтобы он мог его приобрести, понимаешь? Поэтому арендное жилье увеличиваем, так? Да, и жилстрой сбережения. Да. Накапливает человек энную сумму, потом банк ему дает деньги, под залог квартиру получает и постепенно рассчитывается. Мұндағы пәтерлердің бір шаршы метрі 136 мың теңгеден басталады, яғни қол жетімді. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы да алуға болады. Бұл әсіресе жас отбасылар үшін тиімді. Баспаналы болу біздің көптен күткен арманымыз еді. Нұрлы жер бағдарламасы арқылы міне сол арманымыз орындалып, жеке пәтерге қол жеткіздік. Отбасымыздың айлық табысы 300 мың теңге. 9 жылға 60 мыңнан төлеп тұру бізге ешқандай қиындық тудырмайды. Мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан осындай қолдауға айтар алғысымыз шексіз. Аймақта өнеркәсіпте өркендеп келеді. Оған дәлел бір ғана Сарыарқа автопром зауыты. Кәсіпорын биылдың өзінде 4 мыңнан аса көлік шығарған. Жыл соңына дейін бұл көрсеткішті 6,5 мыңға жеткізуді жоспарлап отыр. Биыл өндіріс орны Ивек автобусын жасауды қолға алды. Отыратын орындықтан бастап автосалонның жабдығына дейін өзіміздің елде өндіріледі. Осылайша отандық үлес 53%-ға жетіп отыр. Я помогаю, как вы знаете, на покупку автомобилей мы создаем условия, чтобы наша конкуренция была на уровне. Евразийский экономический союз открывает рынок для всех общий. И реализация есть, производство есть, люди работают, заработная плата есть, нормальная еда, жить можно, жить можно, семью обеспечивать можно, ветераны не стареют.
Мұнда құрастырылған көліктер бүгінде талайдың қажетіне жарап жатыр. Отандық алғашқы электромобильдер де осында шығарылды. Темір тұлпарды кезінде Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі тізгіндеп көңілі толған болатын. Бұл жолда елбасы бұл көлікті сырт айналып өтпеді. Темір тұлпар 8 сағатта толықтай қуатталады. Қуат көзі 240 шақырымға дейін жетеді. Ал алыс жол жүретіндер үшін енді Алматы мен Астана қаласында жыл соңына дейін 120 қуаттау бекеті ашылады. Бұл электромобильдер келер жылы сатылымға шығарылады. Темір тұлпардың құны 7,5 миллион теңгеден басталады. Заманауи көлік түрі қолжетімді бола түсу үшін зауыт басшылығы алдағы уақытта 4,5 миллион теңгеден сатуды көздеп отыр. Басы экологиялық тұрғыда еш зияны жоқ. Әрі бір шақырымға 2 теңге шығын кетеді. Отандық көлік түрін бізде тізгіндеп көрсек. Елбасына Қостанай облысының инвестициялық мүмкіндіктері де баяндалды. Биыл 9 айда аймаққа 139 миллиард теңге инвестиция құйылған. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2 есеге көп. Жарты жылдың қорытынысы бойынша жалпы аймақтық өнім 4% артқан. Президент алдында осылай есеп берген облыс әкімі барлық жетістіктерді жіпке тізді. Нұрсұлтан Назарбаев кәсіпкерлікті дамытуға ден қойды. Біз даму қорымен бірлесіп шағын несие беру шартын жасастық. Яғни қаражаттың 50% біз берсек, қалған 50% қор төлейді. Бір адамға 16-17 миллион теңге беріледі. Оның жылдық үстемақысы 6%. Бұл өте ыңғайлы. Сондай-ақ, Атамекен кәсіпкерлік палатасымен де бірлесіп, басқа бағдарлама аясында қолдау көрсетіп жатырмыз. Ауылда тұратындар қайдан біледі? Оқытып жатырмыз бәрін. Мамандық алып жатыр, игеріп. Атамекен сейчас обучающую программу хорошую. Бастау бизнес. Надо научить людей, как бизнес открывать, куда идти, как кредиты делаются, как рассчитываются. Вот они хорошую работу проводят, надо поддержать. Сондай. Потому что объем произведенной продукции малым и средним бизнесом должен расти. Я смотрю по занятости, мое поручение всем. У тебя с аэропорта идешь, сказано, сколько людей будет в этом году рабочих мест. Малым и средним бизнесу научить людей, чтобы каждый начал заниматься, сам себя обеспечивать. Всем необходимым и государству помогать. Мемлекет басшысы еліміздің аграрлы аймағы Қостанайда өнеркәсіпті дамыту керектігін әркез айтып келеді. Қостанайская область – крупнейшая аграрная область нашей страны. Самый крупный регион производства продовольственной пшеницы, качественный, экспортный. Даже в этот непростой год более 5 миллионов тонн сегодня собран урожая, но наше стремление сделать еще ее и аграрной, то есть аграрно-промышленной. Поэтому издавна мы уже работаем над тем, чтобы в области была промышленность здесь. Вот в связи с этим мы сейчас автомобильное производство, я лоббировал с самого начала. Это производство, которое в Казахстане никогда не было. Теперь мы крупная автомобилестроительная страна. Этот завод, завод на Востоке, два завода, работает очень эффективно. Өндіріс орны Бил Джак үш автокөлігін құрастырып жатыр. Отандық үлес әзірге 35%-ан асады. Мамандар көлікті жасап қана қоймай, сыртында бояйды. Бұл қытайлық компаниямен бірлескен жоба. Бұдан бөлек аспан асты елі Қазақстанда бір белдеу бір жол бағдарламасы аясында 52 өнеркәсіптік кәсіпорын салуға атсалысады. Оның жалпы құны 27 миллиард доллар. Осылайша арадағы алыс-беріс одан сайын артып, Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен де сауда-саттық жандана түсу керек. Дорога от границы Казахстана-Китая до российской границы уже построена. Построена прямая железная дорога от границы Казахстан-Китай до Каспийского моря. 1200 километров мы построили за 18 месяцев. И построили дорогу Персидский залив через Туркменистан и Иран с выходом на Бандарабас. Такая логистика разноплановая у нас есть. И сейчас через Казахстан проходит 250 тысяч контейнеров с нуля, ничего не было. Елбасының сапар аясында тиімді келісім бекіді. Қытайлық компания 10 жыл ішінде Қазақстанның автоөнеркәсібіне 1 миллиард доллардан астам қаражат
құятын болды. Бұл соманың 22,5 миллион доллары қондырғыларды жаңғырту үшін алдын ала берілген. Нәтижесінде келер жылдан бастап өндіріс көлемі 2 есеге арта түспек. Мощность предприятия до 60 тысяч автомобилей в 2 смены производства. Қытайлық компанияның инвестициясынан кейін біз 3 жыл ішінде кәсіпорынның қуаттылығын арттырып 60 мың көлік шығаруды жоспарлап отырмыз. Бұл еуразиялық экономикалық одақ елдеріне тасымалданатын көлік санын 30%-ға ұлғайтуға сеп болмақ. Сондай ақ Тәжікстанға шамамен 1000 джак көлігін жөнелтетін боламыз. Оның 100-і биыл тасымалданады. Қостанайда бизнес қарқынды дамып келеді. Қазір мұнда жұмыс істеп тұрған орта және шағын кәсіпкерлік субъектілерінің саны 50 мыңға жетті. Президент облысқа келген сайын кәсіпорындарды аралап, қойылған тапсырмалардың орындалуын қадағалайды. Бұл жолы Нұрсұлтан Назарбаев жуырда ғана қолданысқа берілген балмұздақ шығаратын зауыт жұмысымен танысты. Мұндағы заманауи технологияларды көріп, қызметкерлермен әңгімелесті. Өндіріс орны сүт өнімдерінің 50-ден аса түрін шығарады. Іргетасы осыдан 20 жыл бұрын қаланған. Кезінде шағын ғана сүт өндеу кәсіп орны болса, бүгінде ол 3 бірдей зауытты біріктіріп отыр. Мұнда 250 адам жұмыс істейді. Нәтижесі жақсы. Былтыр шамамен 38 мың тонна сүт өнімдерін өндірді. Мемлекет басшысы кәсіпорынды аралап болған соң, жергілікті ауыл шаруашылығы тауар өндірушілермен де жүздесті. Өз істерін сөзбен емес, іспен дәлелдейтін фермерлер президентке жетістіктерін жарыса жеткізді. Нұрсұлтан Назарбаев өнімді тек шығарып қана қоймай, қайта өндеу керектігін тағы бір мәрте қаперге салды. Сонда ғана тапқан табыс еселеніп, халықтың әл ауқаты артады. Переработка сельскохозяйственной продукции самое важное сейчас. Поднимать производительность надо. Хотя бы мукой продавать, а не пшеницей. А лучше производить макароны, другие виды продукции. Теперь из зерна вытаскивает глютен, крахмал. И так далее, и так далее. Такие заводы придется нам устроить в будущем, чтобы переработанное зерно. Вот, когда мы посмотрели, построенные обрабатывающие, перерабатывающие предприятия, как по молоку, по мясу, используются на 60-50%. Почему? Потому что нету сырья. То есть некому взять у товаропроизводителя сырье, привезти на завод. Поэтому кооперативы, идея родилась. Она должна по-настоящему заработать. Товаропроизводитель производит, продукцию у него на месте закупает и без посредников продает. Там есть проблемы. Все, вот, центрах склады нужны, хранилища нужны. Но надо продвигаться в этом направлении. Ал бұл міндеттерді іске асыру үшін мемлекет тарапынан қолдау көрсетіліп келеді. Қажет десеңіз жеңілдетілген субсидия да беріледі. В сельском хозяйстве государство использует субсидирование, как вы знаете. Но я слышу иногда, что чем субсидирование не ко всем попадает и не очень понятно, лучше эти деньги отдать в кредит. Как к этому отношению? Если дать такой же суммы кредит, облегченный, конечно, для села, оно было бы более эффективно, чем субсидии, которые непонятны как проходят. Или, может быть, крупные хозяйства субсидии хорошо пользуются, малым не получают. Вы лучше видите здесь. Я думаю, вот животноводство все-таки надо поддерживать. Животноводство надо, это сложная отрасль, надо немножко поддерживать ее. Ну и мое мнение, надо субсидии желательно бы сделать на проданную продукцию. И на проданную? На проданную. На произведенную и проданную? На проданную, именно на проданную. Тогда хочу я, не хочу, я буду думать, как поставить свою продукцию. Сначала было по гектарному, мы от этого отошли, помните? Потом на произведенную продукцию. Сделали. А теперь вы говорите на реализованную. На реализованную. Вот сейчас же мясо, молоко, мы получаем субсидии за мясо именно на реализованную продукцию. Это гораздо эффективнее. Өндірісте инновациялық әдістерді қолданған кезде еңбек өнімділігі ұлғаяды. Ол үшін ауыл шаруашылығы саласына тың технологияларды енгізу керек. Бұл ретте елбасы ғылымды дамытуға зер салды. У нас 3 аграрных университета в Казахстане. 3. В Алматы, в Астане и у вас. У каждого есть свое направление. Им надо просто перенять то, что в мире есть, районировать и помогать внедрять. Не надо велосипед придумывать. И слово генно-модифицированная продукция нас пугает названием своим. А я посмотрел в Бразилии, ничего страшного там нету. Берется семена какие-то, да, туда всаживаются генетически очень устойчивые к жаре, к засухе
каким-то делам, получаются новые семена, которые устойчивы и дают сразу 30% роста продукции. Также и в животноводстве. Аймақта іскер азаматтар Туған жер бағдарламасының іске асуына да атсалысып отыр. Туған жер бағдарлама бойынша біз әлеуметтік салаға 25 миллион теңге бөлдік. Және осы бағдарлама аясында бізде наубайхана жұмыс істеуде. Күніне 400-дей булкадан пісіріп, бір булканың шығымы 50 теңге құраса, жартысын өзімізге алып, халыққа 25 теңгені сатамыз. Және өзіміздің жеке балабақшамыз бар. Балабақшада 50 бала бар. Бір балаға шығымы айына 9000 теңге құраса, 7000. Өздерің салдыңдар ма соны? Жоқ, совет кезінен тұрған заңдық қой. 7000 өзімізге алып, ата-аналар 2000 төлейді. Дені сау ұрпақ ұлт болашағы. Өңірде жастардың спортпен шұғылдануына да қолайлы жағдай жасалып келеді. Бұл теннис орталығы соның айқын көрінісі. Спорт великое дело. Вот сейчас вы с этих лет занимаетесь, это всю жизнь у вас останется интерес к спорту. Теннис. Мы занялись вот сюда, в федерации. Влад Дмитриевич хорошо занимается по всему Казахстану. Я просил Акиму всех. Сейчас во всех областных центрах есть такие теннисные центры. Ну и наши спортсмены выходят. Вот сейчас где? В Токио, да, вы говорите? Да, Зарин Диас выиграл. Да. Мы никогда Казахстан не выходил на такой уровень. Среди сотни лучших теннисистов находятся казахстанцы. Без меня лучше, наверное, всех знаете, да? Лучших теннисистов. Қазір мұнда 118 адам спортпен шұғылданады. Әсіресе мектеп оқушылары көптеп келеді екен. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, менің атым Диана. Мен тенниспен 4 жыл айналысып жатырмын. 4 жыл. Бұрын бізде мұндай жағдай болған жоқ. Біз сізге теннис орталығын сыйлағаныңыз үшін үлкен рахмет айтамыз. Ал ауыр атлеттерді дайындайтын бұл орталық жастардың кәсіби спортпен шұғылдануына жол ашып отыр. Кешен биыл қолданысқа берілді. Ғимарат мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде жекенің қаражатына салынған. Жалпы құны 324 миллион теңге. Халықаралық талаптарға сай келетін нысанды президент аралап көрді. Көк байрағымызды көкте желбіретіп жүрген чемпиондармен кездесті. Ну, сплошные чемпионы, Илья. Раз ты здесь, надо воспитать здесь несколько чемпионов. Қазір мұнда Қазақстанның ең мықты спортшылары жаттығып жатыр. Соның бірі Еламан Сетқазы. Ол осыдан 5 жыл бұрын кәсіби спортпен шұғылдана бастады. Аяқ алысы жаман емес. Бірқатар халықаралық додаларда ел намысын қорғап, Қазақстанның 3 дүркін чемпионы атанды. Болашақта олимпиада ойындарының жүлдегері болуды мақсат етіп отыр. Арманына жету үшін күн түн демей жаттығады. Нұрсұлтан атамызбен кездесу өте керемет болды. Енді ол кісінің қолын алу бізге өте биік мәртебе. Ол кісі бізге жақсы-жақсы жүрекке рухани сөздер айтып, жүрегімізге от берді. Енді ол кісінің сөзін қалдырмай, бізде сол мақсатқа жету, Қазақстанымыздың көптігін желбірету. Мемлекет басшысы кішкентай бүлдіршіндерді де назардан тыс қалдырмайды. Жетім көрсен, жебей жүр деген қағиданы берік ұстанып, жұмыс кестесінің тығыздығына қарамастан оларға да уақыт табады. Бұл жолда солай болды. Жаңадан ашылған сауда орталығына барып, балақайлармен әңгімелесті. Көңілдерін аулап, ақыл кеңесін айтты. Бір қуантарлығы Қостанайда балалар үйі азайып келеді. Есесіне тағдыр тәлкегінен ананың ыстық алақаны мен әкенің мейірімін көрмеген қамкөңіл бүлдіршіндерді асырап алушы кемпейіл жандар көбейген. А я все мечтаю, кто будет президент. Вот оказывается здесь. Как зовут тебя? Коля. Молодец. Елбасы екі күнге созылған жұмыс сапары аясында облыс басшысына бірқатар тапсырмалар жүктеді. Ал олардың нәтижесі алдағы уақытта сараланатын болады. Назерке Әбдірахманқызы, Айдос Меделбек, Жанұзақ Боранбаев, Хасен Омарқұлов президент телерадио кешені көмегімен жеті күн.